Шахар басшысы жұмысқа кіріскен алғашқы күннен-ақ қала шетіндегі елді мекендердің негізгі проблемаларын анықтады. Мәселелерді жүйелі шешу үшін 3 жылдық жоспар дайындалған. Жоспар мемлекет басшысына таныстырылып қолдау тапты. Нәтижесінде үкімет тарапынан қалаға берілетін қаржы көлемі 3 есе артып, жалпы көлемі 342 миллиард 850 миллион теңге болып бекітіліпті. Бюджетті жоспарлау барысында экономикалық дамуға серпін беретін денсаулық сақтау, білім, тұрғын үй, ауыз су және инфрақұрылыммен қамту салаларына басымдылық берілген. Әр салаға бөлінген қаржының қалай жұмсалатынын, қандай нысандар бой көтеретінін бүге шүйгесіне дейін басқарма басшылар баяндап, халық қалауларының қолдауына ие болды. Атынша қала әкімі Ерлан Қуанышұлы сөз алып, әлеуметтік салаларда атқарылатын жұмыстармен таныстырды. Биыл білім беру саласына 127 миллиард 222 миллион теңге бөлініп отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 48% артық. Аталған қаржыға 2020 жылы 7020 орынды 12 мектеп салынса, 11 мектеп пен балабақша ғимараты күрделі жөнделмек. Қалада жаңадан оқушылар сарайы салынатын болады. Оған қоса мемлекет мектептердегі материалдық техникалық базаны жаңарту мақсатында 134 мектепке 9 мың дана компьютер, 18 мың дана парта және бейне бақылаумен 100% жабдықталады. Бұл мәселені толық шешу үшін келесі жылға 3,1 миллиард теңге бағыттау жоспарланып отыр. Ал денсаулық сақтау саласына бөлінген қаржы 2,2 есеге ұлғайып, 11 миллиард 419 миллион теңгені құрап отыр. Жыл соңына дейін медицина ұйымдары толығымен компьютермен жабдықталып, келер жылы 32 денсаулық сақтау мекемесі құрал жабдықтармен қамтылмақ. Қалалық нөмірі 2 аурухана, нөмірі 2 перзентхана және ана мен бала орталығының ғимараттары күрделі жөнделеді. Автокөліктердің тозығы жетуі және жетіспеуі салдарынан қала тұрғындарынан жедел жәрдем көлігін уақытылы келмеу мәселесі жиі көтеріліп тұрды. Осыған орай мемлекеттік жекешілік әріптестік аясында 100 жедел жәрдем автокөлігі алынып, биыл келесі жылы автоматтандырылған қол орталығы іске қосылатын болады. Яғни 103, 101, 104 барлық службалар осы орталықтандырылған қол орталығы арқылы жәрдем көрсететін болады. Сондай ақ тұрғындарды сапалы ауыз сумен қамту мақсатында бюджеттен 3 миллиард 773 миллион теңге қаралып отыр. Осының нәтижесінде алдағы 3 жылда қала халқын ауыз сумен қамту деңгейі 93%-дан 99%-ға жетеді. Қала бюджетінің тағы бір бөлігі абаттандыру және тазалық жұмыстарына бағытталған. 2020 жылы жаңадан 4 саябақтың құрылысы жүргізілетін болады. Олар бұрынғы қоқыс полигон аумағында әкімшілік іскерлік орталығы, номер 1 автожол бойынша және қасірет мемориалының жанында. Қошқар ата өзенінің жағалауы абаттандырылып, көпшілік демалыс аймағына айналады. Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына орай Шәмші аллеясы қайта құрудан өтеді. Көл аумағындағы фонтан заманауи үлгіде қайта құрудан өтетін болады. 2020 жылы әр ауданға 1 миллиард теңгеден қаржы берілді. Ол қаржыға көпқабатты тұрғын үй аулаларына 163 ойын және 79 спорт алаңшалары жөнделеді. Одан бөлек келесі жылы қаладағы әуежайға терминал салу құрылысы жалғасын табады. Теміржол вокзалы қайта құру, конгресс орталығын салу, цитадельдегі қалпына келтіру жұмыстары қарқынды жүргізіледі. Сондай-ақ журналистерге арналған медиа орталық салынады. Ардақ Жақсылықова, Нұркен Жалбиев, Нұрланбек Саидов, Нар Ньюс.